жүргізушісі Шахкерім. Қош келдіңіз. Күн сенбі, бүгінге дайындаған қызықтарымыз өте көп, қуанышты жаңалықтарымыз да бар. Бәрін бір-бірлеп бастайық, әуелі аңдатпа. Бүгін қатысушылардың көңілі өте көтеріңкі. Қасымда байқағаныңыздай Камила жоқ. Неге жоқ десеңіздер, кеше ғана қолғанат пен Әйгерімнің үлкен тойында қонақ болдық көбіміз. Және бүгін Шыңғыс пен Каринаның тойы болып жатыр. Енді ағасы болғаннан кейін, жеңгесі болғаннан кейін сол жақта қызмет етіп жүр. Дүйсен бүгіні ол жерде жолығамыз қайтадан барлығымыз бірге. Ал енді сенбі демек, сенбі нені меңзейді? Сенбі демек, бүгін тағы да қай тараптан қатысушы кету ықтималдығы бар екендігін анықтайтын күн. Білесіңдер ғой, демек бүгін ойын ойнаймыз деген сөз. Яғни жаңа қатысушылар. Және ескі қатысушылар. Бүгін екі тарап болып жарысады. Ұтылған тараптан жаңағы дауыс беріліп, төрт адам таңдалып. Содан кейін көрермендер қалған үшеуінен кім кетуін керектігін таңдауы керек. Бүгін тарап таңдалады. Дайынсыңдар ма бүгін жеңіске, ойынға? Кім қандай пікірде? Өткен жолы жаңалар қатары озып шықты. Нәтижесінде Айза кетті жобадан. Осы жолы қалай болады? Иә, ағырке, микрофон жеткізсеңдер. Қайырлы күн баршаларыңызға. Енді бұл жолы біз жеңеміз. Өткен жолы бір өзімізде айттық, жолымызды жолдарыңды біз ала салайық деген. Бұл жолы біз бермейміз. Осы жолы біз берілмейміз. Әрине. Көреміз, көреміз. Бірақ Ерке бұлағын оған күмәнмен қарайтын сияқты. Жоқ, осы жолы сол айта кетейін деп отырмын. Тағы да өзіміз жеңеміз біз. Біз жаспыз ғой, біз өзіне көп алма, көп алма. Любой ойынға біз жас келеміз ғой, біз тез нетеміз де қимылдаймыз. Болар енді кәрілер кішкене қимылдау қиын да, сол үшін ұтылып қалады кішкене бір жағын. Кәрілерде тәжірибе көп болады да, просто. Жоқ, брат, мынандай ойындарда физика керек, брат, физика, тәжірибе емес. Жоқ, міндетті түрде физика керек деген қағида жоқ. Бұл кәдімгі ақыл сананы, кәдімгі білімді тексеретін ойында болуы мүмкін. Иә, Айгерім. Негізі өткен жолы біздің тараптан бір қатысушы кеткен болатын, сондықтан да әділеттілік ретінде қарасақ, онда жаңа тараптан осы жолы кетуі керек деп ойлаймын. Бірақ ол ойын нәтижесінде белгілі болады ғой. Егер жеңілсеңдер, қайтадан сендердің тараптарыңа. Бірақ та біз жеңісті оны бермейміз. Ескі қатысушылар не дегенмен шаршады ғой, бұл кісілер біраз отты. Біз тыңбыз, біз жаңамыз. Біз жеңеміз, Құдай қаласа. Сенімдімін. Не дейсің, Мейірбек? Баршаңызға қайырлы күн. Енді оны Асхат айтпайтынша, жасы 30-ға келіп алып, сендер ескісің деп. Бұл жерде жаста емес мәселе. Мәселе кім қанша отқанда.
Мәселе бұл жобада қанша отырғандықта ма? Жасында мәселе емес, е? Енді олай қарасақ білмеймін, бірақ енді осы жолғы ойын сендерге кішкене тосынсый болуы мүмкін. Бұл жолы тағы да ұжыммен жұмыс істеу, яғни бір топ болып жұмыс істеу ерекшеліктерін тексеріледі. Қаншалықты ұйымшыл ескі тарап? Ескі тарап ең басында мүмкін кішкене ұйымшылдығымыз кішкене жетпей болған. Қазір енді бір жұдырықтаймыз деп отырмын. Мына жұдырықтан абайлан. Балназ, бүгінгі ойынға дайынсың ба? Өткен Постоянно претензия ма менде. Дайынмын. Дайынсың ба? Біздің команда дайын ба? Жарайды. Өздеріңіз байқағандай, мына жерде ескі қатысушылардың тарапынан екі орындық бос емес. Айтпақшы, ойын жеңіс сайыс деп жатырмыз ғой. Екі қатысушымыз ол Нұрлан және Абылай. Неге бүгін студия төрінде жоқ десеңіздер, енді қатысушылар да біледі және олардың жаңағы Ақанайдың, Нұрланның, Абылайдың оқырмандары білу керек. Бүгін Ақанай үлкен сайысқа қатысып, жаңағы рух файтинг дегенде жекпе-жекке шықты. Және Абылай мен Нұрлан кәдімгі біреуі қайдан шыққан білмеймін, тренер боп шықты, біреуі секундант боп шықты. Сүйінші жаңалық, Ақанай жеңіске жетті деген хабар келді. Айттым ғой, жаңа тарап победа, толқы победа, Ақанай біздің тарапта толқы победа. Демек. Жаңа тараптың адамы ол, біз жеңеміз қалайда. Сол адам дайындаған мына жақты отыр. Бірақ та жаңа тарапқа қолдап жерген қасында болған ескі тараптың екі адамдары ғой? Иә. Бұл енді жобаның ортақ жеңісі деп санайық. Енді жаңағы сайысқа бұйырса Ерасыл түсу керек, е? Бұйырса 33 күндей қалды. 33 күндей қалды. 33 күннен кейін жаңағы Ерасыл өзін қалай көрсететінін білеміз. Сөйтіп енді сүйінші жаңалығымыз осы, Ақанай жеңіске жетті. Студиямыздың төріне келіп кәдімгі өз де бөлісуі мүмкін. Ал әзірше біз бағдарламамызды бастайық, дайынбыз ғой? Және бағдарламаны бастау үшін өзіміздің тікелей міндеттерімізге көшу үшін мен әрине студия төріне Мейірбек шақырам. Келе ғой. Мейірбек, көңіл күйің қалай? Бір, білмеймін, көңіл күй болмағандай шықты, бір түрлі болып шықты. Негізі, бұлай өмірде де олай қатты эмоциямым көп емес қой, негізі көңіл күйім жақсы негізі. Жақсы. Жаман емес деп айтайықшы. Жаман емес. Жанмен кездесулер әсер еткен жоқ қой, яғни жаңағы көңіл күйінің түсуіне немесе өсуіне? Түсуіне әсер еткен жоқ, бірақ та бір мәселе бар. Бір мәселе бар. Яғни екінші кездесуде бір мәселеге тап болдыңдар. Өкінші көрі, иә. Мәссаған, қандай мәселе екен жанның өзінен сұрайық. Жан, келіңіз. Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Сәлем аласыз ба, қайырлы күн сізге де. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Иә, бәрі жақсы ойдағыдай. Енді Мейірбек ортаға шықты, көңіл күйім түсіп тұрған жоқ, бірақ бір мәселе бар деп қорқытып жатыр бізді. Қалай болды кездесу? Бәрі жақсы. Мейірбек өте жақсы адам, бірақ біз ортақ шешімге келіп, таныстықты тоқтатуды жөн көрдік. Бұл менің таңдауым, тікелей айтқанда. Не үшін таныстықты тоқтатамын дейтін сұрақтар болса, біріншіден... Және бұл ортақ таңдау ма? Иә, ортақ таңдау. Ортақ таңдау. Мейірбек ортақ таңдау? Иә, ортақ таңдау, және бұл бұған ықпал еткен мен болатынмын. Себебі, неге? Себебі Мейірбек маған қыз ретінде қарамайтынын түсіндім. И шынайы нақты сұрадым, ол солай нақты жауап берді. Жалпы жігіттердің миы қызды бірінші көргенде, қызға қыз ретінде қарайын ба, қарамайын ба деген сұраққа бірінші жауап береді. А қызға басқаша қалай қарау керек? Мысалы, қызға адам ретінде қарау мүмкін. Мысалы, Мейірбек маған адам ретінде қарау, маған ол аздық етеді. Мысалы, мына жобада... Айырмашылығын айтып бересіз бе? Мысалы, бір тұлға ретінде адам ретінде қарау, және қыз ретінде қарау, ол қалай? Тұлға ретінде болай. Мысалы, қызды көрген кезде жігіттер тарапынан біріншіден қыздан тартымдылық болу керек. Қыз ретінде оған қандай да бір диалогқа келу үшін қызбен оны бір привлекать ету керек деп ойлаймын.
рұқсат етсең, кешегі айтқан сұрақты. Негізі былай ғой, жаның түсінігінде, мысалы, еркек адамның подсознаниясында сексуально привлекает дейді, мысалы, қыз ретінде қарағанда. Аха. Сондай, сол сұрақты қойған кезде мен жоқ деп жауап берген болатынмын. Қалай сұрақ қойылды дейсің ба? Яғни мен сізді сырт келбетінде, сексуалдық тұрғыда тартымды етем ба деп сұрадым қыз ретінде. Мейірбектен? Иә, мейірбектен, нақты және шынайы жауап деп. Ол жоқ деп жауап берді. Және Мейірбек те жоқ деді. Иә, ол... Енді шақпаса мен жоқ заты бар деп қалайды. Қандай жағдайда орын алған әңгіме болыпты, бір видеосы бар екен көріп алайық. Бұл бір кәдімгі видеолардың бір рекордын орнаттың ғой деп ойлайым. 3 секунд. Жоқ, негізі кеше олай видео түсіретін күйде болған жоқ мұшында айтайын. Енді ондай сұрақтан кейін ойланып қалдың ғой кәдімгі. Иә, негізі қолым дірілдеп. Сонда қалай болды, сіздер кинода отырдыңыз, кино жүріп жатыр, адамдар отыр және Мейірбек, мен сені... Жоқ, кино. Қалай сол, солай болды? Кино алдында болды, ол нәрсені Мейірбекке мен ескертіп айтқан болатынмын. Және мен өз тарапынан ұсыныс жасадым. Соңғы рет киноге бірге барсақ қалай қарайсыз деп ұсыныс жасадым. Сонымен қатар, екіншіден, Мейірбектің өмірінде әлі күнге дейін, өткен қызына деген, ішінде деген әттеген ай қалып қойған екенді, өкініш бар. Үшіншіден, маған шынайы өмірде өзіме қарым қатынас керек екен түсіндім. Яғни, мен оның алдында да ойлап жүрген қатынас керек жан деген сияқты нәрсеге әкеліпті, бірақ Мейірбектің қасында оны одан сайын нақтылана түсті маған керек екені. Мен отбасы құруға дайын екенді. Мысалы, Мейірбек айтады, мен компромисс болуға дайынмын деген сияқты нәрсені, бірақ мен олай ойламаймын өмірде. Мысалы, ол сезімсіз дүниені құраламын, отбасы боламын деген сияқты маған нәрсе айтады. Енді сіз бұл ойға кәдімгі жаңағы қойған сұраққа берген жауаптан жаңағы негіз алып айтып отырсыз ғой, иә? Иә, ол да бар, мен себебі адамды күштеп жақсы көру деген нәрсені өзім ойымда дүниеде жоқ. Егер мен жігітті, мысалы, былай ол айтады, көп мен өмірде адаптацияға келем, яғни менің қалыптасуым үлкен деген нәрсені алып келеді. Мысалы, былай ететін болсақ, мысалы, Мейірбек бірінші мені қыз ретінде мен оны привлекать етуім керек. Одан кейін ол ұнату керек, өткенін түсінуім керек. Одан кейін барып жақсы көру керек. Мен сол жағдайды елестете алмай отырмын да, мысалы, қараңызшы, мысалы, сіздер отырсыз, тамақтанып отырсыз және сіз айттыңыз. Мейірбек, мен сексуалды тұрғыдан сені қызықтырам ба деп, және... Жоқ, ол деген киноның алдында біздің... Жоқ деді, я сол кейін мәз саған. Яғни жоқ дедің бі? Я, шынай, мен бұлайтын, шынайы нақты жауап беріңіз. Я жоқ дедім, я жоқ дедім бұл. Жалпы сендер қаншақты дайынсыңдар бұндай сұрақтарға? Мысалы, Нұрсұлтан саған келіп. Жоқ, мен түсінбей отырмын да, жаным, мен сізге таңғалып отырмын қазіргі уақытта. Қаншалықты дұрыс қыз тарапынан жігітке сондай сұрақ қою? Егер де қазіргі уақытта Мейірбек иә деп жауап берсе, сонда ары қарата ойларыңыз қандай болуы мақсат? Иә десе, мүмкін қатынасты сақтап қалу ниетті болар ма еді? Жоқ, қалай сақтап қалады деп ойлаймын. Ал мысалы, ол жоқ деген жауабы, мен өзім өмірде жалпы нақты нәрсені жақсы көремін, болмайтын болымсыз дүниеде болғым келмейді өзім. Белгісіз нәрседе. Менің ойымша мүлдем дұрыс емес сұрақ жігітке. Жоқ, бәлкім мысалы, Мейірбек мынаны айта алмаған шығар. Мен қазіргі таңда, дәл қазір кинотеатрдың алдында жалпы ондай ойларым болған жоқ. Бәлкім бір болашақта қайтадан қойсам бұл сұрақты бір жауаппен. Жанның сұрағын түсінген болатын, ол ондай... Қалай түсіндің, сол айтып бір? Ол нақты, ол сексуально дегенді бірай. Нақты айтқан жоқ, жай ғана мысалы, девушка привлекает дейді, как девушка, соны меңзеген сияқты. Жоқ, әнді цепляет дейді, ойшы, бір жалын ұшқын бар ма деген сияқты өзім түсіндім. Айтайшы, енді кітапты оққан кезде дұрыс тұрғысынан оқу керек шығар, басында қатынас деген сөзіңізге бір кішкене таңғалғанбыз негізінде. Қатынас деген мағынасты кішкене басқа нәрсеге алып біледі, қазен сексуал тұрғыда деп тағы бірден айтып отырсыз. Енді шынымен де қыз тарапты ондай сұрақ қою бірінші жігітті шошытады деп ойлаймын. Жәнеде бірден сол сұрақты қойу арқылы сол арқылы ұстап қалғыңыз келді ма жігітті? Мен түсінбем, жәнеде сексуал тұрғыда деген сұрақ қойылғаннан кейін сіз жігітті максимум бір күндікке ғана ұстайтын едіңіз. Жоқ, мәселе ода емес. Жоқ, негізі айтып тұрған жанмен мен толық келісем, то есть айтып тұрған сөзі түсінікті ол. Мен қыз ретінде сені привлекаю деген сияқты айтып тұр ғой. Мысалға қызға қыз ретінде қарағанға болады.
қызға немесе дос ретінде қарағанға, немесе просто адам ретінде қарағанға болады. Бұл айтқан сөзі, то есть сен маған адам ретінде қарайсың ба, немесе қыз ретінде мен көресің ба деген сияқты. Өміріңде қанша қыз осындай сұрақ қойып еді? Болған ондай сұрақтар. Болды ма? Менде мысалы өмірі болған жоқ. Ешқашан. Жоқ, мен ойландым, мына жерде өте андай бір арсыз тема болып жатыр, шыны керек. Андай арсыз дегенге сен бұрмалаватсың просто оны. Сендер енді ғана танысып жоқ. Сексуалдық тұрғыда деп жатыр ғой, мына жерде енді ғана танысып жатыр. Ол жағын вообще пока что білмеймін, маған жігіт айтса, мен сен сексуалдық тұрғыда мен сен привлекать етем ба деген. Жоқ, қараңыздар, оның мағынасы танысып жатырсыңдар ғой, әлі ерте ондайды бақылауға сендерге. Тоқтай тұрыңыздар, мына жерде сексуалдық тұрғыда деген нәрсені қазір мен сөздің тарапынан болғандықтан барлығыңыз тысқары көріп жатсыз ғой, дұрыс емес деп. Мен жай ғана былай айтқым келген, мені қыз ретінде көре аласың ба, маған сондай тартымдылық бар ма сен? Мені көрген кезде, мысалы мен Мейірбекті ең бірінші тікелей эфирде көрген кезде, мен былай ойладым, мына жігіт не үшін қалалымға келген екен? Жігіт ретінде болады екен мынау деген менде ой қалды, например. Ол адам бірінші көрген кезде, жігітті көрген кезде. Жай ғана оған адам ретінде, мысалы бұл жерде бағдарламада барлығыңызға адам ретінде қарай аламын. Мысалы, неге мен нақты Мейірбекке келдім деген сұрақ, бірінші адамның ойында келетін болса, мені тартты ол өзіне, тартымды болды жігіт ретінде. Мысалы, менің сіңілімнің тарапынан ол томпақ жігіт қой деп айтқан болса, мен оны көрген жоқпын ол томпақтықты Мейірбектен. Мысалы, мен көре алмадым оны. Өйткені сіздің талғамыңыз сондай жігіт. Жоқ, талғамда емес. Ол мені өзіне жігіт ретінде тарта алғандықтан мен ол томпақтықты байқаған жоқпын. Мен айттым. Мен сіңіліме айттым, ол ондай томпақ емес. Сен өмірде оны көрген жоқсың. Ол мүлдем өмірде басқаша, өте сүйкімдірек деп айтқан болатынмын. Сонда томпақтарға сексуал тұрғыдан қарауға болмайды? Жоқ, олай емес. Мысалы, жігіт ретінде көрген кезде адамды сырт келбетті қызды жігіт ретінде тарту керек деп ойлаймын. Мен сол нәрсені түсінгенсің. Жан, сіз қыз ретінде... Ақтыр, біз екеуміз ренжуіміз керек қазір. Соны айтам, мына жерде Мейірбек пен Шахмырза екеуміз деп ренжіп қалуымыз керек. Не ғой, мына жерде айта қояйын деген, бұл қызды мен түсініп отырмын. Сен де негізі бұл Мейірбекке жігіт ретінде емес, как психолог ретінде қараған. Бізге адам ретінде қарайды. Бізге тұлға ретінде сыйлайды, түсінесің бе? Иә, бірақ дегенмен шынымен де бұл енді сұрақтың қойылуы енді белгілі бір тараптан, мысалы, жанның логикасынан қарасақ бір орынды да шығар, бірақ екінші кездесуде бұл сұраққа жалпы ер азамат қандай бір не беру керек, реакция беру керек, яғни қандай әсерде қалу керек? Сіздер пікірлеріңізді жазыңыздар, және ортақ шешім деді ғой, шынымен ортақ шешім бе жоқ па, және не болады екен нәтижесінде, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Таныстық болыпты енді екінші кездесулері, яғни екінші кездесуде жанның тарапынан Мейірбекке сексуалды тұрғыдан мен сені қызықтырам ба деген сұрақ қойылған екен. Бір жағынан енді қисынды да шығар, өйткені мен мысалы қазір ойлап отырмын да жан. Қатысушылардың өзі осы жаққа келген кезде сіздің үміткерге деген талғамыңыз қандай, яғни талғамыңыз, талаптарыңыз бар ма деген кезде біреу мысалы айтады, бойы ұзын деп сырт келбетін сипаттап бастайды. Біреулер айтады, жоқ, ең бастысы жан дүниесі, мені түсінетін, ата-анама қарайтын деп ішкі жан дүниені сипаттап бастайды. Және менің ойымша сол сыртқы сипаттаманы берген адамдар сол жаңағы сіздің қойған сұрақтарыңызға жауап беріп жатқан сияқты. Енді мені сексуалды тұрғыдан кәдімгі қызықтыру үшін бойы ұзын болу керек, мысалы денелі, жоғарық деген сияқты сондай сипаттамалар болады. Бірақ Мейірбек осында қатысушы болып келген кезде айтқан еді, маған ешқандай сырт келбетке байланысты ешқандай талабым жоқ, маған ең бастысы жан үйлесімділігі болса. Жоқ, ухоженный деп айтқан. Иә, енді жаңағы күтімді қыз, ол жаңағы кез келген комплекцияда, дене конституциясы кез келген түрде ең бастысы күтімді болсын деген сөз ғой. Мысалы, жаны өте күтімді қыз. Мен оған сөзім жоқ. Негізі жанға барлығы тиісіп жатыр ғой, сөзді бұрмалап, мысалы, Әйгерім деген қыз. Бірақ та ол мысалы маған... Әйгерім деген қыз. Мысалы, жан маған төсек қатынасын мен тартқан жоқ қой, жай ғана сұрақ болды. Жоқ, оны түсіндік.
сұрақ, яғни, сексуалды тұрғыдан мен сені қызықтырам ба деген сияқты. Иә, өз жеке басым нормально қабылдадым. Ал енді қараш, Мейірбек, өзің қалай ойлайсың? Қыз баласы осы сұраққа жоқ деген жауап алғаннан кейін не істеу керек еді, мысалы? Жан, не істеу керек еді? Негізі бұл сұрақтың неге қойылғанын айтып кетейін басынан. Негізі маған Жан әлеуметтік желіде жазған болатын, Мейірбек, сенің бұрынғы қызыңа деген сезімің әлі өшпеген. Сондықтан мен сені күте алмаймын. Саған бір 18-20 жастағы сені күте алатын, сен өзіңнің ішкі сезімдеріңмен пока разберешься, сондай адам керек деді. Ал мен жасым 25-те, маған осы бір жылдың ішінде қарым-қатынас құрып, тұрмысқа шығу керек деп айтты. Ал? Мен... Сен оған дайын емесің ба? Жарайды, ол жанның пайымдауынша, ал шын мәніне келсе. Саған керек пе белгілі бір уақыт, өз-өзіңде кәдімгі бір үкімдер шығарып, керек пе, жоқ па, үйленуге дайынмын ба, жоқ па деп келген жоқсың ба? Негізі мен кеше айтқан болатынмын Жанға, іштей мен ол адамды ешқашан жібере алмаймын. Ол адам әрқашан да менің жүрегімде болады, және де қалай айтсам екен, тіпті мен кейде ойлаймын, мысалы мен ол адамды сүйгендей, мысалы ол кез жасым 19-да болды, иә. Қазір Жан, мен сені ол адамды сол кездегі 19-дай сүйе алмаймын, мен саған шын айтам. Егер де қарым-қатынас болып жатса да. Мен қазір мысалы жасым 26-ға келіп, мен ол адамды басқаша сүйетін едім. Сондықтан кейде мен ойланамын, мысалы өзімнің осы ішкі мәселемнен бір адамды бақытсыз қылып қоям ба деп. Өйткені шынымен де мен болашақта бұл дүниені ұмытпайтынымды білемін. Және де мен Жанның сол үшін қиналғанын қаламаймын. Бірақ мен саған былай айтайын ба, мысалы 19 жастағы махаббатпен сол қызды сүйдің ғой, таныстықтарын тоқтаған жоқ, тағдыр солай болды, ол қыздан айырылып қалдың, сағынышпен айырылып қалдың, яғни тағдыр сондай болды. Сен мысалы бәлкім 19 жасында Жанды кездестірсен, тура сондай махаббатпен ғашық болуы мүмкін еді. Бірақ 26-да енді Жан, сіздің орныңызға кім отырса да, кім келсе де, болашақ жарын да енді ол басқа махаббатпен жақсы көреді ғой. Өйткені 19-дағы Мейірбек пен 26-дағы Мейірбек бір адам емес қой. 19-дағы бала қандай жанып, күйіп, болашақты ойламай, қазіргі сәтпен ғана өмір сүріп, нағыз максималист болады. Бірақ 26-да сен кішкене өз өміріңді саралап, болашаққа жоспар жасап, оң-солыңды біліп, қашан үйленуің керек, оған мынандай жағдай керек деп кішкене есейесің. Мүмкін сізді сонда есейген махаббатпен жақсы көре алатын шығар, кім біледі? Негізі сырт келбет мен үшін маңызды. Мен жігіттің сырт келбетіне қараймын негізі шын мәнінде. Ақшасына, дүниесіне қарамау мүмкін, жағдайына да сырт келбетке қараймын. Сол мақсатта сұрадым да негізі сырт келбетім бір көрген кезде адамды мен ұшқын оята алдым ба деген сұрақты қойғым келген кезде. Қызығушылық. Иә, қызығушылық мені. Мысалы, мен Мейірбекті көрген кезде көгілдір экраннан қызықтым десем болады. И мен оны біршама уақытқа дейін бақылап жүрдім. Ол басқаша өзгеше көрінді осы ортада отырған қатысушылардың ішінен. Сонымен қатар мен андай Мейірбектің үлкен қалыптасуына дайын емес сияқтымын, например. Ол айтады, оның енді ішкі сезімін ғой, мен өзін кеше айтып қалды, мен кінәлі сезінемін деп. Ол ешқандай кінәлаушылық емес. Өзіңізді, Мейірбек, сен өзіңді кінәлі сезінбе, ең басы, біздің арамыздан да өкпе, реніш деген жоқ. Мен айттым ғой, басында келгенде де, және қазір таныстық тоқтаған жағдайда айтатыным, мен өкінбеймін таңдауыма, Мейірбек үшін. Жалпы Мейірбекті мен қатты құрметтеймін, қыз баласына келгенде менің көңіліме қарайды. Сонымен қатар оның өткендегі махаббатына мен қатты қызығамын. Осылай жігіттің осындай сүйгеніне, оны әлі күнге дейін бір, қалай айтсам екен, әдемі әсермен, әдемі махаббатпен айтады ол жайлы. Мен оған басымды иемін, сондай махаббаты жүрегінде әлі күнге дейін. Неше жыл өтті, шамамен 5-6 жыл өтті. Ол әлі күнге дейін әдемі сақтаған өзінің жүрегінде. Маған сол ер адамның тарапынан осындай бір әйел адам затына деген махаббат әйелі. Ол түсінікті ғой, бірақ енді ер адам енді бір рет махаббатын айырылды екен деп, екінші рет сүйеуі мүмкін емес пе не? Ол басқаша, ол екі махаббатты салыстырған қаншалықты жөн деп ойлайсыз өзіңіз? Өйткені екеуі екі кезеңдегі адам, ол екі махаббатты екі түрлі болады. Яғни жылымен жұмсақ сияқты. Екеуі де
жақсы, бірақ енді біреу жылы, біреу жұмсақ. Яғни, екеу екі түрлі, бірақ екеу де қадырлы деген сияқты ой болмайды. Шахкер мырза, мен оны қыз ретінде өзіме тарта алмай тұрмын да, бір сөзбен айтқанда. Бұл тарта алмай тұрған менің кінәм емес, тартыла алмай тұрған оның да кінәсі емес. Бірақ мен жалпы сол жоқ деген жауапты кенеттен қойылғаннан кейін бәлкім сондай жауап бердім деп ойлаймын. Мадина, өзің қалай ойлайсың? Яғни, ер азамат саған келіп осылай сексуалдық тұрғыдан мен сені қызықтырамын ба десе, не жауап береді? Енді екеуінің бастапқы әңгімесі осыдан басталған бір түрлі болған екен, яғни қыз тараптан қойылған. Бір түрлі болған, қазір айтып жатыр ғой, жан бірден кіре салып есіктен таныстық тоқтайды деп. Жалпы сексуалды тұрғыдан сен маған ұнамайсың дегеннен кейін таныстық тоқтатып отқан сияқты, және де сіздің әпкеңіз жіберген кезде бұл Мейірбек томпақ, сексуалды тұрғыдан саған ұнамайды, керек емес деген нәрсені айтқаннан кейін сол сұрақ қойып отқан сияқтысыз. Және де сізге Мейірбек ұнады ма сол тұрғыдан сіз айтқан? Жоқ, менің сіңілім ең бірінші келген кезімде айтқан болатын, бірақ мен оны көңіліме алған жоқпын. Егер оны өмірде Мейірбекке өйтіп айтатын болса, мен оған орнына қойып тастар едім, например, да? Ол біздің ішкі жекешілігімізде болғасын. Томпақ жігіт қой жан деп айтты да, просто ол мен екеуміз жеке дара болғасын. Бірақ мен айттым, ол менің таңдауым, ол мен сол көре алған қатысушылардың ішінде жігіт ретінде қарай алған жалғыз жігіт, сол үшін сен олай сөкпе деген сияқты қылып айттым. Яғни сізге ұнады? Қыз ретінде мен сізге ұнайын ба Мейірбек деген сұрақты қоюдың орнына неге ана сөзді таңдадыңыз, соны түсіндіріп айтып кетіңіз. Мадина, бұл жерде сексуалдық тұрғыдан деген нәрсеге неге сонша таңғалып жатсыңдар? Мысалы, мен жақсы түсіндім, бұл кісі психолог, психология кітаптарда солай жазылады. Сексуалдық тұрғыдан, сексуалдық қызығушылық деп психология кітаптарда солай жазылады, солай жеткізіп отыр. Просто оның мағынасы емес қой мысалы. Прямо түсінбеңдер де сендер, мағынасы маған қыз ретінде қарайсың ба, маған қыз ретінде қызығушылығың бар ма деген сөз. Жанға мысалы, я сен маған сексуалды тұрғыда ұнайсың десе, екеуінің дальше ара қатынасы не болатын еді? Тура сол сөзбен ары қарай жалғаса беретін бе еді? Жоқ, мен сіз отырған жоқпын, мен психологтың жеп отырды. Сонда сіз Мейірбекке жігіт ретінде емес, жай пациент ретінде қарап сол сұрақты қойып отырсыз ба, түсінбедім? Жоқ. Жоқ, қараңыздар, мен ешқандай ешкімге өмірде пациент ретінде қарамаймын. Оған жігіт ретінде келгесі, мысалы, мен өмірде өзіме жігіт ретінде келетін адам болса, мен егер оған ешқандай қыздық негізде жігіт ретінде қарай алмаса, мен уақытын алмаймын. Былай деп айтам, мен саған әңгімеңе, мен сені жақсы көрем, жан, қатынас болады деп айтатын болса, қарым қатынас десе, мен бірден былай деп айтам. Мен саған жігіт ретінде өкінішке орай қарай алмаймын. Әңгіме саған жақсы көру махаббатта емес. Яғни қанша жерден жақсы адам болсаң да, мен саған жігіт ретінде бір сөзбен айтқанда, сексуалдық тұрғыдан мені қызықтырмайсың, сен жақсы адам бола бер, бірақ қызықтырмағаның үшін ішінен бастамай қояйық. Демек, қараңызшы, адамның жан дүниесі мен сексуалдық тартымдылығы сіз үшін екеуі де маңызды, бірақ қайсысы маңыздырақ? Жан дүниесі маңыздырақ болады біріншіден. Бірақ бірінші, егер менің оның, мысалы, мен Мейірбектің көрген кезде жан дүниесін ашып қарамаймын ғой, бірінші сырт келбетін көрем. Ал бопты? Ол мені қызықтырмаса сырт келбеті, мен оның жан дүниесіне үңілмес едім. Ал енді Мейірбектің жағдайында, ол сізді таңдаған жоқ, танымады өйткені. Сіз келдіңіз, бірақ ол сіздің жан дүниеңізге ғашық болып қалды. Ал мынандай жаңағы сексуалдық тұрғыдан деген сұраққа дайын болмады бәлкім. Кім біледі? Жан дүниеме ғашық болу үшін, Мейірбектің махаббатын алу үшін бір шама уақыт керек, Шақ мырза. Ол, мысалы, мына жерде отырған Абылай сияқты емес та, мына жерде отырады Абылайды, қатынас біткеннен кейін, мен сізді ұнатамын деп айтпайды Мейірбек. Ол мысалы, қазір қатынас біткеннен кейін де, қарым қатынас біткеннен кейін де, басқа қызға сезім айту үшін оған уақытша уақыт керек. Менің өзімде де сондайдай. Демек, Абылай демек, бірден сол, тек қана сол сексуалды тартымдылық жайлы ғана шешім шығаратын бір жігіт. Енді ол жайлы мен пікір айтпай қоямын, мен нақты білмеймін ол жайлы, бірақ ол сезімі тез оянады. Мейірбекте ондай емес, сезімі тез оянбайды. Солай ма, Аружан? Шақ мырза, жоқ, ол теманы қозғамай қойшы мына жақта. Мен Мейірбекке айтқым келіп тұр да, мында жан, сіз өте керемет сөйлейсіз, әдеби тілмен, құлаққа жағымды сөйлейсіз, иә, білімді, бірақ Мейірбекке ондай қыз керек емес сияқты. Мейірбекке сіздер жаңағы плюс пен плюс болып тұрған сияқты болып тұрсыз. Мейірбекке андай более такой активный, оқымаған Мейірбек өзі оқымаған. Оқымаған дегенде ондай тұрғыда емес, бірдеңкені үйреткісі келеді Мейірбек. Өзіңді қыстырыпатсың ба? Андай сен же Абылай бар ғой, дурочка дейді ғой, сол сияқты қыздар керек сияқты. Кім сияқты дейсің? Мен сияқты деп тұр деп ойлап отырсың ба?
Жоқ, сіздің сұрағыңыз мына жақта екінші кездесуде бұл сұрақты орынды емес деп ойлаймын. Себебі егер мен ол болсам, маған сөйтіп сұрақ қойса, мен ана жерде бүйтіп не айтарымды білмей қалатын едім. Себебі Мейірбек, сіз психология оқығасыз ба негізі? Былай егер маған мен психология оқымаған адам, сен маған сексуалды тұрғыда қарайсың ба десе, мен бүйтіп қарап, қарағым кетші. Жоқ, мен қазір мысалы психология кітаптарды оқысам да, 32 жасымда жалпы бірде бір рет ондай сұраққа тап болмаппын. Және қалай жауап беретінімді қазір сұраса да мен білмеймін мысалы. Қалай ол, мен елестетемін мысалы, бір қыз бен киноға келдік, сөйлесіп жатырмыз, и мә, мынандай сұрақ. Яғни күтпеген жерден. Данияр, жастымыз ғой екеуміз. Саған айтты ма солай бір қыз өміріңде? Маған ба? Жоқ, айтпаған ғой олай. Енді білмеймін, енді мен таңдаған қыздар, енді ондай сұрақ қоятын қыздар мен таңдамаппын шыны керек. Енді оны жаңағы қандай мағынада қойып жатқанын енді өзі ғана біледі. Бәлкім бұл жерде мағынасы түсінікті ғой негізі. Партнер ретінде сұрап отыр ма, білмейміз ғой. Енді мен кімге, Мейірбек, саған сұрағым мынандай ғой. Енді жаңағы бұрынғы ғашығың саған жаңағы сіңісімді болды ма? Сіңісімді ма? Неге бізде осындай бір сол тақырыптың жаңағы басындағы сөзге қатты мән беріп, сол тақырыпқа қадалып қаватырмыз? Неге бәрін төсекке, белден төменгі әңгімеге тіреп қойып жатырсыздар? Негізі былай мен мысал келтіре салайын. Мысалға Еркебұланды алатын болсақ, мысал Камилаға көңілі бар деп айтайық. Маған көңілі жоқ және Жанұрға көңілі жоқ. Бірақ Еркебұлан бізге екеумізге адам ретінде, қыз ретінде қараса, бірақ Камилаға басқаша ерекше көз. Соны айтқысы келіп отыр ғой. Мен сізді бір сенің талғамындағы қыз ретінде қарай аласың ба деген сияқты мысал ғой. Ал сендер алдыңдарда төсекке алып қойып жатсыңдар. Сол үшін кішкене кітапты ашып оқып ойларыңызды дамытыңыздар. Камила, нет, все равно екінші кездесуде я тебя привлекаю виртуалдық түрде деп айтқаны орынсыз деп білемін. Неге орынсыз деп ойлайсың олай? Ол екінші кездесуде мысалы ашық сырлы сен сексуалдық түрде Енді мысалы сол сөз төркіні жалпы ер адам осында сұрақ қоятын болса, яғни ол қысқа юбка. Жоқ, ол сенің ойың. Өйткені сен ондай кітап оқымағандықтан ол сенің ойың. Бұлар басқа кітап жоқ. Бұл жерде сенің алдында ашық киінген сондай бір сексуалды тұрғыдан фигурасы бәрі әдемі қыз отыр да, және де сен оны сексуалдық объект ретінде көресің. Бірақ та ол отношение сенде қанша күнге жетеді? Егер де сен мысал жан дүниесін оны бағалап, мысал қыз ретінде қарасан, одан кейін мысалға қарасан, это нормально. Егер де бірден бастап бір жаман ойлар мазаласа, сен это уже басқаша. Не, жаман ой? Жоқ, пожалуйста, кішкене тыңдасаң. Сендердің ойларың арам негіз. Асхат, тоқташ, айтып алайыншы. Мейірбек айтса болады. Негізі мен сөйлесем боламын, менің қарым-қатынасым, менің таныстығым, иә? Вы из нее делаете вот бұзылған қыз, ойбай, неге ондай сұрақ қоясың деген сияқты. Бұл жерде мен неге жанды сыйладым, өйткені ашық айтады. Мысалы, оны үндемей-ақ бітіріп жүрген қыздар да бар ғой, мысалы, ондай сұрақ қоймай-ақ. Және де ұзын киіп жүріп те, мысалы, бәрін білдіріп жүрген. Және де неге олай лайықты киінбейсің, мысалы, қысқа киіп, инабатты ибалы болып жүрген де қыздар да бар. Ұзын киіп, мысалы, барлығын білдіріп жүрген де қыздар бар. Пожалуйста, жанынан бұзылған қыз жасамаңдаршы, пожалуйста. Бірақ тұра тұр, Мейірбек ешкім жанға бұзылған қызсың деген жоқ қой. Жоқ, ол маған қыз ретінде ұнайсың ба деп қана сол тұрғыдан дейсің де, ал қазір айтып отырсың, басқа қыздар ұнайтпайды. Көрдің ба, сен өзің дұрыс түсінбегенсің да сұрақты? Мадина, сен маған сөйлемеші, пожалуйста. Жоқ, Мейірбек просто неожиданно ондай сұрақты жаннан, иә? Жан, сіз өте сондай қатал мынандай стиль киінесіз, оқыған тоқыған, тоқтай тұршы, оқыған тоқыған сондай, сізді тыңдаған шынымен де өте қызықты, психология жағынан дамығансыз. Бірақ ондай сұрақ резко қойғанда Мейірбек сізді как бы ұнатып жүрген осыған дейін, бірақ сол кезде түсінбей қалды да, біздің шошып кеткен, иә? Бірақ
Не это интересно. Женственность, сидеть образ блай. Браво. Жанағы кәдімгі әйелдік табиғатқа толы бір дүниені көріп отырмын. Яғни бір кеміп, кемшіліксіз, яғни үйткені кебіреулері ойлайды, мысалы, бұл әйелдік табиғат қысқа кейсен, неғұрлым қысқа кейсен, соғұрлым көбірек болады мен бойында деп. Олай емес, керісінше, кейде мысалы, ұзын кейгеннің өзі әйелдік ерекшеліктерді түртіп отырады. Керісінше, көңілді соған бөлдіріп отырады. Бұл кейімге байланысты емес деп ойлаймын. Жалпы енді Тазат қарасан, я, қысқа кейсен, онда қызығады ғой деген. Бірақ бұл жерде сізді ешкім жаман ойлады деп отырған жоқпын. Мысалы, қараңыз енді психология тұрғыдан дейсіз ғой. Бір жігіт сізді жан дүниеңізбен қызығып, ұнатып емес. Осы қызда бірдеме бар, маған табиғаты ұнайды деп тұрған кезде, мен сені сексуалдық тұрғыдан қызықтырам ба деген сұраққа я деп жауап берсе, ара-қатынасымыз ары қарай қалай өзгеріп кетеді. Яғни, бірден адам болғаннан кейін жаман ойлар кетеді. Жоқ дегеннен кейін де қалай енді жалғастырам, яғни өйткені фундаментін кесіп тастадым. Деген сияқты сұрақтарға келуі мүмкін. Яғни сұрақ орынсыз демейміз. Сұрақты қойылу уақыты орынсыз ба бәлкім? Соны ойланып көрейікші деген сияқты дүние. Қазір көрейік, мына жерде гүл бар. Байқасаңыз және ол гүлдің түсі жан ортақ шешім десе де кез келген болуы мүмкін. Мейірбек өзі не дейді жарнамадан кейін? Жан не ойлайды, соны ашық айтады, және сұрақ осындай болыпты екінші кездесуде. Мейірбекке қазір сұрайым ғой, бірақ Жан, әуелі сізден сұрай кетейінші. Қараңызшы енді, бұл сұрақ енді шынайылықтың төңірегінде, адамның табиғатында бар қызығушылықтардан құралған дүние. Адам әуелгі сырт келбетін сексуалды тұрғыдан ұнатады, және де жан дүниесін тұлға ретінде ұнатады да, екеуі үйлессе, онда кәдімгі өмірлік жарым деп таңдайды. Бұл табиғи сұрақ, келсем. Қисынды сұрақ. Бірақ біздің мысалы бір ұлттық тәрбиемізде, дәстүрлі тәрбиемізде қыз баласынан бұндай сұрақ ешқашан қойылмау керек деген сияқты дүниелер бар. Яғни табиғатта болса да, кәдімгі адамның табиғатында болса да, оны кәдімгі айтатын және айтпайтын жер бар. Айтсаң да ешкім білмесін оны айтқаныңды деген сияқты көзқарастар бар екендігі өтірік емес. Бұл артық дүние ме? Жоқ. Керісінше, адам неғұрлым ашық болса, ешқандай дәстүр, анау, мынау, кім ел не дейді дегенге қарамай, сені қызықтырып тұрса сұра деген тараптасыз. Өмірде сен жайлы елуді елу ойлайтын адамдар табылады. Қазіргі осы сұрақ төңірегінде сексуалдық тұрғыдан деген сөзге қазір қатысушылар тарапынан болсын, халық тарапынан болсын, дұрыс, бұрыс дейтіндер көп болады. Ол заңды деп ойлаймын. Мен былай толықтыры сұрақ қойған кезде былай сұрағым келген. Мен сені қыз ретінде тартам ба? Және сен деген маған қыз ретінде болашақта қыз ретінде қарай аласың ба деген сияқты сұрақ негізінде болған ғой. Мен өзім ашық айтатын адаммын, нақты айтатын адаммын, шынай айтатын адаммын. Мен өмірде де сонда ұстаным, бұл эфирге байланысты емес, өмірде де солаймын. Мүмкіндік болмайтын жерде нақты айтамын, осындай жоқ. Ренжіме, былай мүмкіндік жоқ сол нәрсеге. Сен мені жақсы көре бер, мен жақсы екенімді білемін, жақсы адам екенімді. Бірақ мен сенің тарапынан сол нәрсені сен маған бере алмайсың. Сол үшін мен саған өкінішке орай жақсы көруге жеткізе алмаймыз бұл қарым-қатынасты деп айтамын. Осылай. Және мысалы мен былай деп айтқым келді, мына жерде барлық жігіт жігіт, да? Барлық жігіт жігіт, барлық адам адам, бірақ соның ішінен мейірге неге мен мейірбекке жігіт ретінде қараймын?
нақты. Өйткені қызығушылығыңыз бар. Иә, тартылыс бар. Мейірбек мені жігіт ретінде тартады өзіне. Мен де сені мына жерде барлық қыз қызығушы. Былай қойыншы, сұрақты оңайлатайыншы. Бұны сұрау ұят па, ұят емес пе? Мен үшін ұят емес. Ұят емес. Және ұят болмауы керек деп ойлайсыз ба? Мен үшін жігіттен сұрау ұят емес, мен кез келген жігітке осыны нақтылай сұрай аламын. Бұндай сұрақты қыз тарапынан қою ұят па, ұят емес пе деген сұраққа. Ұят емес. Ұят емес. Сен үшін де ұят емес. Ұят емес. Құндыз. Жоқ, ұят біріншіден. Екіншіден енді Мейірбек, екеуіңіз ғана оқыған, біз оқымаған болып қалдық қой мына жақта. Дегенмен де сол сұрақ қойылды ма ақыры? Сен тараптан жоқ деп айтқаның кішкене біртүрлі болды да. Мен және де ешқашан да өйтіп жоқ деп айтып, жоқ па, Мейірбек айтып отырмын сізге емес. Ешқашан да бұндай сұрақ қойылбаса да жоқ деп айтпаса, оқығансың ғой енді. Кішкене басқа жағынан болсын жеткізіп, таныстығыңды басқа да түрде тоқтатуға болатын еді жалпы. Жоқ, мен Құндыз айтайын. Неге жоқ деп айтуға болмайды, Құндыз? Неге жоқ деп айтуға болмайды? Бұл бір қызық сұрақ шақымыз. Мысалы, толық қызды көрсең, сен толықсың деп айтуға да бір этикаға сүйенбейтін сұрақ қой жалпы. Қыз баланың ренішті тарапынан саған сұрақ қойып тұр ғой, мені қыз ретінде ұнатасың ба деген сөз болатын ол деді. Онда сен өзің жоқ деп жауап беріп қойдың, гүлді не үшін әкеп отырсың деген сияқты ғой. Уже айтып қойдың жауап. Бұл біріншіден. Екіншіден, мен Жанға сұрақ қойғым келіп тұр. Жан, сізге мысалы Мейірбек жоқ деп жауап берді. Өміріңізде осындай жігіттерге сұрақ көп қойған шығарсыз, иә, осындай сұрақты. Сіз үшін қалыпты ғой. Сол сұраққа жоқ деген жауап көп алып бердіңіз, жоқ иә деген жауап көп алып бердіңіз. Бірінші рет қойдым шын мәнінде, және мен Мейірбектің шынайы жауап бергеніне ренжіген жоқпын. Бұл қалай айтсам екен, мен өзімде шынайылықты жақсы көремін, және сұрақты сұрар алдында айттым, шынайы және нақты жауап бере аласыз ба деп сұрадым. Ол жоқ деген кезде мен өзім сұрап алдым ғой, ол нәрсе өзінен келіп, Жан, сені тартпайсың, сен ренжіме, осы жерден тоқтата салайық десе, неге деген сияқты менде түсінік болып қалар еді. Ол өзім сұрағасын ренжімеймін. Мысалы, мен сырт келбетіме қазір біреу келіп ойламаған жерден сырт келбетіме сын айтатын болса, мен ренжімеймін. Неге ол айтады олай деп. Ал мен өзім сырт келбетімді көрсетіп, мына киім қалай болып тұр, сен қалай ойлайсың деп сұраған кезде ол жауап берсе, мен оған ренжімеймін. Ай, білмеймін. Егер ойын шарттары осылай болса, жақсы ғой. Бірақ енді мен білетін тәжірибе, мысалы, мынандай қағида бар. Әйелің келіп, Жан, мен семіріп кеткен жоқпын ба деп сұраған кезде, Мейірбек толықты. 10 килограмм қосса да жоқ деп жауап беруің керек. Өйткені содан кейін оны сен үш ай талқылайсың сосын. Яғни, мына көйлек маған сатып алған, 100 мың теңгеге сатып алған көйлегі мұны жарасып тұр ма деген кезде, ол асыл шын мәнінде сенің пікіріңді біліп тұрған жоқ, ол сенен комплимент сұрап отыр деген сөз деп. Қабылдаймын жеке өз басым. 100% адамдар солай қабылдайды негізінде. Потом мен жаңа шынайылық мәселесін айтып жатсыз ғой, енді шынайымын, шынайымын деп. Бірақ әр нәрседе бір баланс болады, әрине шынайы болған дұрыс. Бірақ асып сол жаңа границадан асып кеткендер уже шынайы емес, олар бетпақ болып кетеді негізінде. Неге жоқ деп айтты? Жаңа жарнама кезінде Мейірбекпен сөйлескен болатынбыз, солай айтты. Біріншіден таныстықты тоқтатқан, дос ретінде қалған, одан кейін мына сұрақ қойылған болатын. Сен маған қыз ретінде қарадың ба осы танысқан кезде, немесе дос ретінде қарадың ба? Содан кейін сұрақ болды. Неге орынды ма, не орынсыз ба бұл сұрақ? Менің ойымша қыз тарапынан ер азаматқа мен сені сексуалдық түрде привлекаю деген сұрақ орынсыз. Меніңше қыздардың тарапынан бұл нәрсе ұят деп есептеймін өз басым. Неге? Егер де мысалға мен саған қыз ретінде ұнаймын ба, менің уақытымды алмашы десе, бір басқандай естіледі де, бұл жерде бір сексуалдық түрде деген менің ойымша вообще келмейді. Бірақ бір жағынан бар ғой, енді сіз үлкен ауқымды тақырыпты көтеріп жібердіңіз. Мысалы, отбасыларда мынандай дүние болады. Иә, маған саған деген сексуалдық қызығушылығым бар деп үйленіп жатады да, содан кейін дәл осы мәселеде бір мәселелерге тап болатын болса, көбінесе бұны талқыламайды, мысалы, ерлі зайыптылар. Иә, себебі бізде қазақ қоғамында бұны қалай айтсам екен, жасырын ұстай ғой, көлеңкелі тұрғыда ұстайды. Және жаңа айтып жатсыз ғой, менің әйелім жауап берсе былай жауап берсін деген сияқты. Бәрібір комплимент тұрғыда қабылдаймын. Мысалы, Мейірбек маған бүйтіп айтқан жоқ, жоқ деген жоқ. Сен жақсы адамсың, шынымен де жақсы адамсың. Енді оны әдемілеп жасады ғой, иә. Иә, әдемілеп жеткізді, сондықтан мен де әдемілеп жеткізгеніне ренжіген жоқпын. Әдемілеп жеткізу енді әр ер азаматтың қолынан келеді ғой. Бірақ мен мысалы, мен де жеке сөйтіп ойлаймын. Егер мысалы өміріңде ондай сұрақ қойылатын болса, енді джентльмендік тұрғыдан қызға жоқ деп жауап беруге болмайды ешқашан. Қалай? Мысалы, қалай оны мен соң кейін өмір сүресің? Яғни 6 миллиард адамның ішінде мені қыз ретінде ұнатпайтын бір адам бар деген,
Ух деген сөз ғой яғни. Ең басты сіз емес, қатысушылар емес. Ең бірінші менің тарапымнан қатынаста, қазір қарым-қатынаста дейші. Екеуміз ғой, мен оған ренжімеймін. Мен ренжімеймін. Мен оған дайынмын және оны көтере аламын. Ортақ шешіммен таныстық тоқтады деп жатыр. Рас па сол? Қоса кетсем бола ма? Негізі мен Жанды не үшін сыйладым? Осы шынайы сөйлей алғаны үшін сыйладым. Потому что оны айтпай-ақ, мысалы, ойында жүрген, мысалы, көп адам бар ғой, ал жан шынайы айтады, және де оны айтқаны, оны жаман адам қылмайды. Біз жаман адам деп тұрған жоқ біз оны. Жоқ, енді қатысушылар енді жаман жаққа бұрып жатыр ғой, енді қолдан келгенше. Бірақ жан, мысалы, менің бұрынғы қарым-қатынасымда, менде жаңа сексуалды влечение дейді ғой, басында біз бір жарым жыл дос болдық, иә, менде ол кезде болған жоқ. Уақыт өте келе, мысалы, оны қыз ретінде қабылдай алған кезде, менде қызға деген бір химия болды ішімде. Негізі, ал Жанның бұлай айтып отқанын да мен ешқалай сынамайым. Ол да дұрыс. Демек, оған басында мысалы, менде басқаша болса, менде уақыты мен ол болады. Ал Жанда мысалы, ол сразу болады жаңа ұшқын. Ал менде уақыт өте келе болды ол кезінде. Қазір менің мысалы айттым, ұшқын саған жоқ. Және де мен сені бұрынғы қызымдай жақсы көре алмаймын қазір деп айттым негізінде. Және де бағана айтып алайыншы, Мадина, пожалуйста. Және де бағана барлығы ойлап жатыр ғой, мен мысалы қазір өзімді ақтап алу үшін айтуыма болатын еді. Иә, мен сол сұрақтан сескеніп қалдым, сол үшін таныстық тоқтайды деп. Жоқ, оның алдында біз сөйлескен болатынбыз. Таныстықты тоқтатайық деп маған жан ұсынған кезде. Одан кейін біз дос болып кеше кездестік. Сол кезде менен сұрады, жалпы мен сені сексуалды түрде қызықтырам ба деген сияқты. Мен оны мысалы бүгін айтқаныма өкініп қалдым, потому что ваше мировоззрение вообще мен түсінбедім, шыбыр адамды бір қаралып кеттіңдер да. Это ненормально, сен, ну, блин, типа, мен оны жеке ең бастысы мен дұрыс қабылдадым және жан сен олай біреудің сөзінен естімей ақ қой, мен басты сені түсіндім бұл. Және де мен Жанды жамандыққа қимаймын, өйткені өте керемет адам. Ал таныстық ортақ шешіммен тоқтап қалды ма? Таныстық па? Мен қазір Гүлді беріп ашқаннан кейін тағы бірден айтсам бола ма? Әрине. Неге қызыл? Енді жаным отыра ғой. Мәселе былай, жан қара. Екеуміз екі түрлі адамбыз. Сенің түсінігіңше менің бірден саған бір ұшқыным болу керек, қыз ретінде қарауым керек. Ал менің жалпы түсінігімде ол уақыт өте келе болады. Егер сен менімен шынымен ары қарай дос болып, сол сезімді пайда болуына көмектескің келсе, уақытың болса, бұл сенің шешімің. Мен сенімен жалпы танысып көргім келеді. Ал егер де менің уақытым жоқ, мен осы тез арада бір жігіт тауып тұрмысқа шығуым керек десең, мен жалпы дос болып қалсақ та мен қарсы емеспін. Ол сенің шешімің жалпы. Бұл жерде өзің енді ойланып қара, ешқалай қинамаймын. Бұл жерде таңдау өзіңде. Енді мен білмеймін ары қарай екеуміздің арамызда не болатынын, бірақ та бүгін мен саған негізі ақ түсті гүл беруге қимадым шынымды керек. Өйткені адам ретінде мен сені қатты сыйлаймын және де адам ретінде қатты жақсы көремін. Жалпы менің айтарым осы. Менің ойымша бәрі 100% әділетті. Менің тарапымнан таныстықтың жалғасқанын көбірек қараймын тоқтағанына қарағанда дейді. Бірақ сенің тарапыңнан басқаша болса, оған да көнуге дайынмын дейді. Мен де шын мәнінде Мейірбекті жүрегім қимайды. Кеше осы нәрселерді біз киноға дейін талқыладық. Яғни таныстықты өз тарапынан тоқтатуды оған дейін айтқанмын. Мен бірден Мейірбекте киноға бара салып, сексуалдық тұрғыдан сені привлекать етем ба деген сұрақ болған жоқ. Бірінші түсіндірдім жайлап, сіздің өзіңізге жеке айтсам, эфирге жеткізбей, осыны екеуміз арамызда осыны бірінші сөйлесіп алайық деген сияқты қылып келтірген болатынмын. Және ол жоқ деген кезде де мен кинодан қайтып келатқан кезде менде өте қатты жылылық қалыптасты Мейірбекке деген. Себебі ол өте шынайы және білмеймін, жақсы жігіт өте. Және таңдап келгеніме өкінбеймін. Жалпы келсе де қыздар дәл осындай Мейірбек сияқты лайықты, сезімді дұрыс сыйлай алатын жақсы жігітке келу керек деп ойлаймын. Яғни сезімдері ауыспалы емес. Яғни бір сезімге берік. Иә, сезімге берік жігіт. Өте жақсы. Мен сезімін қатты құрметтеймін, өткен қызына деген сезіміне қатты құрметтеймін. Бұл не деген сөз енді, Жан? Жоқ, Жан, сені қинамаймын егер де. Иә. Ау? Иә, жалғастырады. Жалғастырады. Вау! Жалғасады, жарайды. Енді бұлар үшінші кездесуде не талқылайды екен деген интрига тұр менде. Дәл осы қалпыңызбен мен түсінген бойынша, иә, қоғамдағы пікір әртүрлі болуы мүмкін. Бірақ енді менің ойымша махаббат формуласы екі адамның пікірінден құралатын дүние. Мейірбекке бұл сіздің болмысыңыз ұнаса, ешқандай кедергі көріп тұрған жоқпын.
ойларыңыздағыны ашық айтып, үшінші рет кездесіп көріңіз, нәтижесін кейіннен көре жатармыз, ал бүгінге жалғасқанына өте қатты қуаныштым. Шығарып салайық. Рахмет.